Қазақ жерінің шығысындағы құтты қоныс Семей облысы. Соның төрінде әйгілі Шыңғыс тауы жатыр. Осы өңірде 1845 жылы тамыз айында дүниеге нәресте келді. Киіз үйдің іші мейірімге толы еді. Ел молдасы азан шақырып, баланың құлағына 3 рет айғайлап ат қойды. Оның аты Ибрахим болады. Ақсақалдар мен бәйбішелер ақ үйге кіріп, бау берік болсын, ата-аналарындай абыройлы болсын деп тілеу айтты. Сүйікті немересінің атына тілі келмей, Зере әжесі оны ойлы болсын, дана, дара болсын деген тілекпен Абай деп атады. Болашақ ақынның балалық шағы қос ананың, яғни әжесі мен анасының тәрбиесінде өтті. Зере мен Ұлжан байсалды, әділ, мейірбан жандар еді. Олар Абайды бауырмал, қайырымды етіп өсірді. Қазақтың ұлы ақыны Абай осылай өмірге келді. Оның аты ел есінде мәңгі қалды. Мынау тұрған Абайдың суреті ме? Өлең сөздің оқсаған құдіретіне. Ақыл, қайрат, білімді тең ұстаған, қарсы келер Абайдың кім бетіне.